Всем привет, ребята! Мы готовимся к концерту, и я только что тамақ жағып алдым, және қасымда істеп алдым, и потом уже вспомнила, что я не сняла влог, как я готовлюсь, как я снимаю. Я даже бірінші боянбас бұрын киініп алдым, чтобы сейчас тоналкам киімі жағылмас үшін. Менің бүгінгі стилім осындай қызыл болады, және де қазір полный стилімді сізге көрсететін боламын. А потом. Так что бүгінгі видео қызықты болады деген ойдамын. Бұл менің концертке, платный концертке баратын алғашқы видеом. Өзім де бірінші барайын деп жатырмын ондай жерлерге. Сондықтан да сіздер үшін де, мен үшін де бүгін өте қызықты болатын күн. Андай жаңа открытие для меня. Так что қазір боянып отырып, сіздермен бірге әңгіме айтатын боламын. Бүгін қазір мен румяна жағайын деп жатырмын бетіме. Румянаны мен осылай жағам. Бұл әншілер қазіргі таңда өте танымал әншілер. Өлеңдері кәдімгідей өтіп кетті бұл жылға. Бұл жылдың басы уже прайм болып жатыр. Так что сол әнге қазір біз барып тыңдайтын боламыз. Білмеймін қалай болып жатқанын, но менімен бірге болыңыздар. Лайк басып тіркеліп кетіңіздер, және де бұл видеоны соңына дейін қараңыздар. Менің памятім бітіп қалмайды деген ойдамын, қатты сенемін. Себебі мен түні бойы отырып памятімді кетірген болатын, сіздер үшін влог түсіремін деп. Сондықтан да осы еңбегімді бағалап, егер де бұл видео шықса... Жоқ. Егер де бұл видео шықса, значит, памятім заполнена болмай, аман сен түсірдім деңіз. Егер де шықпай қалса, то бірақ шығады, жыбы шығады. Так что тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Басқа айтатын әңгімем осы. Қазір кішкене боянып алайын. Бүгінгі стилім менің осындай қызыл болып жатыр. Не айтам басқа, достар, әңгіме жоқ что-то. Планымыз айта кетейік. Бүгінгі планымызды қазір біз концертке мен, Айко, және де класстағы тағы 2 қыз и менің бұрынғы актерскийдағы подружкаларым екеуі барайын деп жатыр. Яғни подружкамның подружкасы барайын деп жатыр. В общем, 6 қыз болып барайын деп жатырмыз, бірақ 6-ымыздың 4-еуі бөлек, 2-еуі бөлек болатын сияқты. Но самое главное барамыз. Қазір бірінші боянып алып аламыз. Сағат болса 4 болып жатыр, ал концерт 7-де басталады. 7-де дейміз, үлгеру керек біз барып. Және де румяным кішкене розовый болып тұр екен, мынандай қып-қызыл помаданы болсайын. Осы помаданы бояйын, қазір енімді қып-қызыл қылдырып аламын. Және де қазір біз боянып болғаннан кейін барып бірінші жата тұрыңдар, бұл кетеді, ойымдаманы қорқпаңдар. Айко. О май гаш. Нет, это должно кету керек, но... Мен бұрын қолдандым қосын румяна қылып, бұл же классно. Көп жақ жүрген сияқтымын, бірақ та бұл жағы. Кішкене нам есіп жүрейін. Ничего, консилер жақ жүре алаймыз. Қазір біз бірінші боянып болғаннан кейін барып кафеге барайын деп жатырмыз. Бірінші себебі біздің концертіміз өте кеш бітейін деп жатыр. Мысалы 7-де басталса, жыбы енді примерно 10-дарда бітетін сияқты деп ойлап отырық, даже 9-да мүмкін. И біздің, так как мен 18-ге толмаған қызбын, так что 11-де уже үйде болу керек. 11-ден кейін бізде сондай сан үйде отыру керек, стайт деген секілді. Сондықтан да мен максимально үйге ерте тез келу керекпін. Сондықтан да біз ойладық бірінші концерттен кейін барып кафеде отырамыз деп, бірақ олай болмай қалды. Сондықтан да кеш шығатын болғандықтан. Сондықтан да, достар, біз бірінші кафеге барайын деп жатырмыз, содан кейін барып концертімізге баратын боламыз. Бұл қыздармен біз көп болды көріспегелі. Себебі мен актерскийға қанша жыл бұрын бардым. Сондықтан да мен үшін өте маңызды кездесулердің бірі болайын деп жатыр. Күшті әңгіме айтып қайтамыз. Олар менің подружкам, тоже олармен таныс. Және де оның да класстасы, подружкасы, менің подружкаммен таныс. Бір-бірімізбен таныс болып, случайно әңгіме айтып кеттік. Сондықтан да алдыңғы видеода сіздер айтпақшы ол қыздарды көрген болатынсыздар. Мен влогта салған болатынмын. Айнасын мен ай көргем. Бұл румянаның расшивка болмай жатыр дейсің. Командаймын жақ жүреміз. Мен негізі полный
қызыл макияж хотела, потому что менің стилім қызыл болайын деп жатырғасын. Қазір ернімде де қызыл деп қойып қойғам күшті етіп. Вот так. Тарам, мен же готова. Вот у меня сегодня красный стиль и штанишки. Мне достали без шапки уже. Я надела безрукавку, потому что қазір далада шамбар жауып келетін сияқты. Так что я надела такие мои украшения. Вот так мы идем. Мы пришли, ребяточки. Алда екі қыз және де Айко. Сізге орын тұр кәдімгідей. Мен айнадан байқаптан жоқ. Ютубқа қатыстыр. Ютубер И мы тут увидели наш подруг. Егер де артық кем жеріміз болса, енді кешіріп қоясыздар. Алғашқы концерттеріміздің бірі. Келесі келмей маған дегеннен қабылыңыздар, сіздердің құрметтеріңізді. Іздеп таппадым бүкіл қалың аралап, тез-тез үйге қарай қаншам бөлексің, сен басқа адамсың, сен маған керексің, сен менің жүрегімді жұлып алған ару, сенің әрбір сөздерің қару. Әнді мен бала кезде айтам, бірақ та әнді шығарып бастағаным сол 2021-дің кезінде шығарып бастадым. Сол кезде ешкімге ұқсамайсың деген әнім шықты. Ешкімге ұқсамайсың деген әннің кішігірім тарихын айтып өтсем, біздің үйімізде, яғни менің семьямда біз 7 қыз бір баламыз. Яғни мен жалғыз баламын, 7 апам бар. Мен ең соңғы, последний патрон. Енді маған енді семьямда бір әпкем ғана ұқсайды, апам. Басқа көп ұқсамайды. Сөйтіп біреулер ұлтың сұрайды, ұлтың кім деп. Мен өзім қазақпын, адай жігітпін, адайдың ішінде. Апаларымды көрсетсем, міне мен туған апам, міне мен туған мамам, ше. Папам, мамамды көрсетем ғой. Өзі айтады, ұқсамайсың ешкімге дейді. Ау? Ешкімге ұқсамайсың дейді маған. Ешкімге ұқсамайсың. Оказывается, мен сол бір сөзді көп ести берсем, сондай ән жазады екен ғой. Өзім байқағаным өзімнен. Жаңағы бүкіл әндерімнің сөздерін өзім жазам, әнді өзім жазам. Сол себепті ешкімге ұқсамайсың деген ән шықты, бірақ та енді арты бір махаббат болып кетті ма, бірдеңе болып кетті. Қыздарын алып кетті ма, сондай. Бірақ шығу тарихы сондай. Атақ өзімнің тағдырыма ешқандай қатысы жоқ. Ешкімге ұқсамайсың деген ән сіздерге ұсынайын, қабылдаңыздар. Сендей бола алмайды, сенің әлемің басқа, басқалардан не
кетті. Сол әннің тарихын айтып берейін, қысқа да нұсқа. Әнді өзім жазғандықтан көп жерде маған адамдардың жаңағы өмірі тікелей әсер етеді. Орталарда отырып қалсам, әңгімелер айтылып қалса, сразу бүйтіп өмірлік жағдай айтып кетсе, сразу соған бірдеңе шығарғым келіп кетеді соның өміріне же. Солай сияқты бір досым болған Ақтауда. Атын айтпай ақ қойын. Тайтаным сол бәрі. Дос балам бұрын үйленген 2020-да деді. Сөйтіп үйленіп отбасын құрып, сол келіншегімен арасында бір кішкене проблема болады да. Екеуі екі жаққа кетіп қалады. Жаңа досым мен әйелі да, түсініпсіздер ғой да? Досым мен әйелі екеуі ажырасып кетеді. Арада бір 4-5 жыл өткеннен кейін, 4-5 жыл өтеді арада, мен Алматы қаласына кетіп қалам. Сөйтіп жаңа менің досым бір күні маған хабарласады, таңертең таң атпай бір 9-дардың шамасында хабарласады. Сол кезде досым TikTokқа кіріш дейді, TikToктан бірдеңе жібердім, қараш дейді. TikTokқа кірдім, TikToктан жаңағы бұрынғы өзінің келіншегі жаңағы свадебный көйлекпен видеоға түскен ғой. Фотоға, видеоға түскен ақ көйлекпен да. Сөйтіп, мен де бір түсіп қалдым бір жағынан, досым болды ау деп. Бір жағынан айтамын да, енді қойшеш болды. Арада 5 жыл өтті, ол да біреуді сүйсін, ол да тұрмыс құрсын. Қоя ғой, сен де үйлен деген сияқты. Сол досым айтады, осындай, осы тарихқа досым маған бір ән шығарып берші дейді. Лишне өзім тыңдаймын дейді да. Оны шығармай ақ қой, ешқайда дейді. Маған шығарып берші дейді. Сөйтіп мен сол кезде досымды жұбатқан сөздерім бар жаңағы. Ол да ақ көйлегін кисін досым, ол да біреуді сүйсін, ол да ақ некесін қисын біреумен. Сол сөздерімді, жаңа қолдауымды досыма деген сол сөз қылып жазып, соны ән қылып шығардым. Соны сіздерге орындап берейін. Түсінікті ғой бәрі. Ол жолда біз адамда біз оқушымыз. Қайыстығы қанатты, анау. Гүл алып үй жағыңа барсам бола ма? Барғанда жүрмей мекен папаң аулада деген ғой. Сол жігітті ортаға шақырайын, қабыл алыңыздар. Қанаты ғасыр атты өзіміздің батыс тұр деген бисмилләмізді айтып шыққан болатынбыз. Осылай қолдап, қолпаштап, біздерді тыңдап, күтіп жүргендеріңізге мұнда бір рахмет айтамыз. Атырау халқы бізге, маған өзіме бұрыннан таныс. Осында тойларға келіп кетем, концерттерге бір-екі рет келдім. Айдайым. Кеттік бәріміз қосылып, бәріміз бір орнымыздан тұрып келіп, бәріміз бір айтсақ болады.
Düşeyip bir canım ertegette Bir güçay kolstası bertegette Araramay Жазып koyulan tağdırına іштегі жеңіп зұлымдай өзіңе қайта бұрылды ал қазір алынбай неше жастасың? 5 жасында. Сенен басқаның маған есігін ашып берші маған біздің ескі достан біздің махаббат дастан бірге Ayrılık benim bir söz ver almayım Öyle ömrümde bir gün zararlanayım Sen kırıldın İşimizde işimdayım dalımda Dayımın ben de canım seni alma 잡을간이 와? 가업도 마야. Рәсем, Хамид, жіберме. А, да? Шуны бері. Блин, вообще. Та-дам! Все под конец вот такой вот ужин. Ваня, идешь подсвечивать.